Ассаламу алейкум. Телеэфирде кешкі жаңалықтармен Ғани Өтепбайұлы және сурд аудармашы Жанбота Сәрсенбаева. Ауыл шаруашылығы министрлігі көктемгі егіс жұмыстарына дайын. Техника сақадай сай, дихандар жанар жағармаймен қамтамасыз етілген. Бұл туралы Асылжан Мамытбеков мәлімдеді. Бүгін ауыл шаруашылығы министрі елбасына көктемгі егіс жұмыстарына дайындық барысымен алдағы жоспарлар туралы баяндады. Оның айтуынша оңтүстік Қазақстан мен Жамбыл облыстарында астық дақылдарының жартысына жуығы егіліп қойған. Нұрсұлтан Назарбаев көктемгі егіс жұмыстарын сапалы жүргізу керектігіне назар аударды. Ауыл шаруашылық жылы басталайын деп отыр. Көктеммен қазір оңтүстік жағында басталған шығар. Негізгі мәселе солтүстігінде енді ол ендігі айдың аяғынан егін егу басталады. Дегенменен жалпы жылдың қорытындысы жаман болған жоқ сияқты. Жаңағы біздің былдырғы бастаған бағдарламамыз ет жөнінде, сыбаға жөнінде, сырттан жаңағы асыл тұқымды мал әкелу жөнінде. Сонан кейін биылғы жылғы егінге барысына дайындық, қандай дақылдарды егеміз, қандай деппейміз, ауыл шаруашылығының жағдайы қалай болады. Көктемгі егін жұмыстарына дайындық жүргізіліп жатыр. Оңтүстікте өзіңіз айтқандай жұмыс басталып кетті. Солтүстіктегі облыстардағы дайындық жұмысы толық қарқында, техника дайындығы жаман емес, жанар жағармаймен қамтамасыз етілген, кредитпен 60 миллиард теңге республикалық бюджеттен кредит берілген, басқа да қаржы көздерінен қаржыландыру жұмысы жүргізіліп жатыр. Тұқым дайындығы толық, сондықтан енді толық дайынбыз деп айтуға болады. Қазір ауыл шаруашылығы алдында маңызды міндеттер тұр. Кәсіпорындарының қаржылық жағдайын тәртіпке келтіру керектігін айтты елбасы. Кәсіпорындар бөлінген мемлекеттік қаражаттың нәтижесін көрсетуі тиіс. Басымдығы бар тағы бір мәселе негізгі азық-түлік өнімдерімен қамтамасыз ету кезіндегі импорт алмасу. Қазіргі уақытта импортталып отырған құс еті, шұжық өнімдері, алма сияқты өнім түрлері бойынша өз өндірісімізді жолға қою қажет, деді Нұрсұлтан Назарбаев. Президент қайта өңдеуді ұлғайтып, ауыл шаруашылығы өнімдерінің қосылған құнын арттыру керектігін айтты. Қазір импорт биыл Нұрсұлтан әбішұлы бірінші рет 6%-ға төмендеді. Ал кедендік одақ өткен жылы 14-ші жылы 13-ші жылғымен салыстырғанда бірінші рет осы өсу қарқыны тоқталып төмендеуге шықтықпыз. 6%-ға төмендеді, ал кедендік одақ елдерінен импорт 10%-ға төмендеді. Бұл бірінші рет деп айтуға болады. Жалпы көлемі қанша? Жалпы көлемі енді 4 миллиард долларға шикізатпен өңделген өнімнің мөлшері 4 миллиард долларға жуық, оның 3 миллиарды өңделген түрде 1 миллиард доллары шикізат түрінде импортталады. Алманы да көбейтуге болады ғой. Әрине. Құстың етін көбейтуге болады. Шұжық, қалбаса 55% өзіміз шығарамыз. Масло, сливочное, бұны да көбейтуге болады ғой. Мысалы, сахар, песокты сатып әкелеміз. Тұз өзімізде ғой. Қалғаны бәрі қарап отырғаның дұрыс. 70-80% деген жақсы. Кейбір енді негізгі тамақ өзімізде ғой, негізгі тамақ. Негізгі тамақ біз өзімізді толық қамтамасыз етуге де болады. Біз мына осындай баланс жасап отырамыз. Қақтығыс жайлаған Йеменнен Қазақстанның тағы бір азаматшасы бүгін эвакуацияланды. Араб елінде тұрақты тұрған Гүлмира Саханованы Ресейдің төтенше жағдайлар министрлігінің ұшағы алып шығып Мәскеуге әкеле жатыр. Бұл туралы еліміздің сыртқы істер министрлігі хабарлады. 4 сәуір күні Қазақстанның Омандағы елшілігінің қолдауымен ресейлік төтенше жағдайлар министрлігінің ұшағы арқылы Қазақстанның 5 азаматы Дастан Оспанов жұбайымен және баласымен, сондай-ақ Эльмира Ақжанова сәбиімен араб елінің аумағынан шығарылған болатын. Йеменнен басқа елдердің де азаматтары көшіріліп жатыр. Шамамен 130-дан астам пәкістандық өз еліне жеткізілді. Естеріңізге сала кетейік, Сауд Арабиясы мен Парсы шығанағындағы басқа елдерден құралған халықаралық коалиция Йеменде шииттік бүлікшілер хуситтерге қарсы әскери операция бастаған болатын. Әскери шара қазіргі президент Абдураббу Хадиге ел билігін қайтарып беру мақсатында жүргізіліп жатыр. Біріккен ұлттар ұйымының гуманитарлық көмек жөніндегі басқармасының хабарлауынша, наурыздың 19-нан бері аймақтағы соғыстан 549 адам жан тапсырған. Олардың 200-ге жуығы бейбіт тұрғын. Ал Ауғанстан астанасы Кабулда жойқын жарылыстан 7 адам қаза тапты. Алдын ала болжам бойынша лаңкестердің көздегені тәртіп сақшыларының автокөлігі болған. Жарылғыш зат қолдан жасалған, марқұмдардың көбі мемлекеттік қызметкерлер.
әзірге жарылысты ешбір ойым өз мойнына алған жоқ, тергеу амалдары жүріп жатыр. Президент сайлау күні Алматының 1 028 966 тұрғыны дауыс беруге құқылы. Қаладағы 8 ауданның әкімшілігі берген сайлаушылардың нақты тізім осындай. Бұл тізімдер қаладағы 513 учаскелік комиссияның мүшелеріне нақтырақ айтқанда сайлау учаскесінің төрағасы немесе хатшысына табысталып, сол аймаққа қарасты арнайы сейфтерге салынды. Еске сала кетейік, дауыс берушілерге ыңғайлы болу үшін әрбір учаскедегі адам саны 3000-нан аспайды. Сондай-ақ алматылықтар өзінің тізімде бар жоғын анықтау үшін учаскелік комиссияға барып білуіне болады. Ал қандай да бір себептермен бұл тізімде сіздің аты-жөніңіз болмай шықса, тұрақты мекен-жайыңызды растайтын анықтама бойынша тізімге қосуға болады, дейді қалалық сайлау комиссиясының мүшелері. Мұнымен қатар дауыс берушілерге ыңғайлы болу үшін арнайы колл-орталықтар жұмыс істейді. 15-ші сәуірден бастап, әрбір сайлаушы өзін сол тізімнен көріп, тауып, тексеріп білуге болады. Сонымен қатар, Алматы қаласында қазір арнайы сайлаушыларға жасалған Алматы қаласының әкімінің сайтында форма орналастырған жеке басын куәландыратын құжаттың ин номері арқылы өзінің учаскенің адресін көріп білуге болады. Отандық машина жасау саласын дамыту үшін биыл ұлттық қордан 35 миллиард теңге бөлінеді. Бұл қаржы автокөліктік ұшақтар мен жолаушылар вагондарын жасаушыларды қолдауға бағытталады. Орталық коммуникациялар қызметінің брифингінде сөз сөйлеген ұлттық экономика министрінің орынбасары Марат Құсайынов осылай деді. Жалпы нұрлы жол бағдарламасы аясында көлік, логистика, туризм, энергетика, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы мен білім саласы инфрақұрылымын дамыту қарастырылған. Енді агроөнеркәсіптік кешен субъектілері мен отандық экспорттаушы кәсіпорындарды қолдау шарасы да іске асырылмақ. Ол үшін биыл ұлттық қордан 800 миллиард теңгеде қаржы бөлінеді екен. Нәтижесінде алдағы 4 жылда 400 мың адамға жұмыс орны ашылмақ. Нұрлы жол бағдарламасын іске асыруға Қазақстан Республикасының ұлттық қорынан 2015 жылы 796 миллиард теңге, 2016 жылы 379 миллиард теңге, 2017 жылы 3 миллиард ақш доллар эквивалентті көлемінде қаражат бағыттау жоспарлануда. Халықаралық қаржы институттары есебінен индикативті бірлесіп қаржыландыру көлемі 9 миллиард ақш доллар шамасында құрайтын болады. Тұрғындарының қатары 1 миллионға жақындаған Шымкент шаһарына қарасты Алтауыл биыл құбырмен тартылған таза ауыз су тұтынатын болады. Оған түрлі бюджет көздерінен 1,5 миллиардтан астам теңге бөлінген. Көктем шыға құрылыс компаниялары жұмыстарын қарқынды жүргізе бастапты. Ауласына ауыз су құбыры тартылған қаланың іргесінде тұратын 100 мыңнан аса тұрғынның ендігі жерде өмір сүру сапасы артады. Әлеуметтік жағдай жақсарады. Бұл осындағы ауыл азаматтарының пікірі. 2012 жылы Шымкенттің бас жоспары бекітілген кезде айналасында үш ауданның 40 елді мекені қаланың аумағына қосылған болатын. Сондағы ауыз су, газ, жолдың жағдайы зерттеліп, әлеуметтік картасы жасалды. Ең күрделісі таза ауыз су мәселесі. Былтыр 30 мыңнан аса тұрғыны бар, он ауылға таза ауыз су жеткізілді. Биыл біздің жоспар бойынша 6 елді мекенге сапалы ауыз сумен қамтылады деп жоспарлап отырмыз. Жұмыстар қазір басталды, тиісті қаржы бөлінді. Енді сол жұмыстарымыз кестеге сай атқарылып, іске қосылған кезде әлеуметтік жағдайы жоғарылап, шамамен 100 мыңдай халық ауыз сумен қамтылатын болады деп ойлаймыз. Сайрам ауылында ауыз су жүйесі бұрыннан бар, бірақ ескіріп жиістен шығатын. Одан басқа тұрғындардың қатары өскен соң ауылдың аумағы ұлғайып, жаңа көшелер түсті. Үмітжан Расул тұратын көшенің тұрғындары ауыз суды құдықтан алып тұтынады екен. Кермектеу дәмі бар. Таза су ол өсіп келіп жатқан балдарға да жақсы, бүйрегі ауырға, сары кісел ауруына бәрі жақсы. Құдық дегенмен кезінде тартылып кетеді су, жазды күндері тартылып кетуі керек. Оны қайтадан қазытамыз, қайтадан істейміз, бұл еңбек. Сайрам ауылында үлкен көшелердің барлығының бойымен диаметр үлкен құбыр тартылып қойған, енді үйдіге кіргізіп жатыр. Мұндай жұмыс бірнеше көшеде қатар жүргізіліп келеді. Бұл ауылды былтырақ таза ауыз сумен қамтитын мүмкіндік болған екен. Көп көшенің бойындағы шұңқырды қолмен қазыпты. Белден қазылған жерден мың жыл бұрынғы жәдігерлер шығады, дейді. Осы жердің астында су құбыры болған екен. Ол керамикалық тұрбадан күйдіріліп істелінген. Бір ғажабы сол тұрбалардың сапа жөні қазіргі тұрбалардан артық болмаса кем емес. Одан кейін бұл жерлерде әрбір ауылдардың өзінде кішігірім мынау қышты күйдіретін пештер болған екен.
Бүгінгі құрылысшылар жер астында 100 жылда шірімей жататын пластмассадан жасалған құбырларды пайдаланып жатыр. Әбдез Рахманұлы, Нұрмахан Мұсатов, Шымкент. Шығыс Қазақстан облысында күнбағыс майын өңдейтін кәсіпорындар еліміздегі ішкі нарықтың 70% дайын өніммен қамтамасыз етіп отыр. Бір ғана Өскемендегі май акционерлік қоғамы жыл сайын 40 мың тонна сұйық май шығарады. Өндірістік көлемді арттыруға соңғы үлгідегі шетелдік 3 конвейнер септігін тигізді. Зауыт енді Қазақстанда өндірілген деген арнайы атаумен сұйық майды Қырғызстан мен Өзбекстанға экспорттамақ. Өскемендегі бұл зауыттың тәулігіне 150 тоннаға дейін күнбағыс майын өндіруге қауқары бар. Өйткені кәсіпорын соңғы үлгідегі ағылшын және италиялық май сығатын құрылғымен жабдықталған. Өңдеу желісі мен басқа да ұсақ түйек жүйелер дұрыс жолға қойылған. Бұл қондырғыларға 1,5 миллиардқа жуық теңге инвестиция салыныпты. Ал өндіріске қажет күнбағысты облыстағы 1,000-ға жуық шаруалардан алады. Тіпті олардың бірқатарына зауыт қаржылай демеу де көрсетеді. Біздің кәсіпорын облыстағы күнбағыс өсіретін шаруа қожалықтарына 1 миллиард теңгеге дейін несие бердік. Осы қаржыға шаруашылықтар 2015 жылы көктемгі егіс пен күзгі жиын терін жұмыстарын жүргізеді. Бұл әрине мемлекеттің біз сияқты өңдеуші кәсіпорындарға субсидия төлеуінің арқасында жүзеге асып отыр. Автоматтандырылған майды өңдеу кешенінде қазір 610 адам еңбек етеді. Басым бөлігі жас мамандар. Майды құтыларға құю цехының шебері Әсел Алтынбекова 3 жыл бұрын жоғарғы оқу орнын бітірген соң бірден осында жұмыс орналасты. Қазір құрылымы ең қиын қондырғыларды бақылайды. Бұл автоматтандырылған құралдар ең жоғарғы сорттарды қамтамасыз етеді. Барлығы автоматтандырылған. Адамның қолымен ешқандай әрекет жасалмайды. Жыл сайын Шығыс Қазақстан облысында 400 мың тонна күнбағыс жиналады, бірақ бұл жергілікті май өңдейтін зауыттарға шикізат ретінде толық жетпейді. Біз бүгін 1 гектардан түсетін түсім 30 центрден 3 центрге дейін. Орта бұл алса 1 тоннаға жуықана күнбағыс аламыз гектарынан. Біздің алдымыздағы мақсат осын 15 центрге жеткізсек, мен ойлайым, біз бәрі өзіміздің жерге де қиналтпаймыз, өзіміздің жаңағы күнбағыс өндейтін заводтарында жағдайын шешеміз деп. Яғни бұдан бұлай күнбағыс өсірумен шұғылданатын шаруалар жердің құнарлылығын арттыруға міндеттеледі. Агрономдардың айтуынша сонда ғана мол өнім алып жер тыңайатын болады. Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, Өскемен. Сенбінің кешінде Алматыдағы Балуан Шолақ атындағы спорт сарайында ережесіз жекпе-жектен келісті жарыс өтті. Қытайдың Кунлун Файт тұжырымдамасы бойынша әлемнің кіл мықтылары жиналған турнирде қазақ жігіттері ерлік жасады. Қандастарымыз үш салмақ дәрежесі бойынша әлем чемпионы атанды. Алдымен Асқар Үмбетов америкалық Кайл Розевскийден басым түссе, Қазыбек Әшімов оңтүстік кореялық Джоан Вон Сокты айқын басымдылықпен ұтты. Көпшілік жанкүйер асыға күткен бразилиялық Бруно Робиньо мен қандасымыз Бейбіт Назаров арасындағы кездесу текетіреспен өтті. Жарыс қарсаңында аяғын сындырып алған Бейбіт жоспарға өніп қойған жекпе-жектен бас тарта алмады. Аяғының ауырғанына қарамастан жергілікті жанкүйерлердің алдында намысқа тырысқан Назаров аянбай тер төкті. Нәтижесі белгілі. Бейбіт Назаров орта салмақта әлем чемпионы атанды. Бейбіттің аяқ шын мәнінде шынап сындырды, аяқ шығып кетті. Соны қатты уайымдады. Не болар екен деп, аяғына бір ауыр тас іздей жібере ма деген сияқты қатты уайым болды. Мысалы, жарысқа шықпай қойға болмайды, өйткені барлық сол бейбітке келеді халық. Бүгін Көзқарас бағдарламасы техникалық және кәсіптік білім беру жүйесін жетілдіру мәселелерін талқылайды. Хабар қонағы Кәсіпқор холдингі кәсіпкерлік емес акционерлік қоғамы басқарма төрағасының орынбасары Сағат Аппаев. Қояр сауалдарыңыз болса, Астанадағы 55-37-10 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымызды хабардың сайтынан да көре аласыздар. Жүздескенше ағайын.